жою, қосымша қызмет орындарын құру. Әлеуметтік, инженерлік, көліктік, инфрақұрылымды, тұрғыны коммуналдық шаруашылықты дамыту. Мұның барлығы жұмыспен қамту жол картасы 2020 бағдарламасының басты бағыттары. Ауқымды жоба өз жемісін беруде. Оның аясында бүгінге дейін еліміздегі 200 мыңнан астам азамат екі қолға бір күрек тапты. Армысыздар, эфирде жұмыспен қамтудың жол картасы бағдарламасы. Студияда мен Айзада Оразалы. Жаханды жайлаған кеселдің зардабы әлем экономикасына айтарлықтай әсер етті. Қазақстанда қалыс қалмады. Бұл сынақтан сүрінбей өту үшін мемлекет басшысы үкіметке дағдарысқа қарсы кешенді шаралар пакетін әзірлеуді тапсырды. Іскерлік белсенділікті бәсеңдетпеу мен жұмыспен қамтуға айрықша мән берілді. Дәл осы тұста жұмыспен қамтудың жол картасы 2020 бағдарламасы маңызды құралға айналды. Оның аясында кем дегенде 240 мың қазақстандық жұмыспен қамтамасыз етіледі. Тапсырманы орындау үшін бюджеттен 1 триллион теңге бөлінген. Қаражат есебінен бүкіл ел бойынша әлеуметтік салада, тұрғыны коммуналдық шаруашылықта, инженерлік көлік инфрақұрылымында 6600-ден астам нысан салынып, қайта жаңартылады. Бағдарлама бойынша Алматы облысында 1051 инфрақұрылымдық жоба жүзеге асырылмақ. Жалпы соммасы 105,6 миллиард теңге. Сондай-ақ аталмыш жоба аясында 21 мыңға жуық жұмыс орнын құру жоспарлануда. Мемлекеттік бағдарламаны сәтті жүзеге асырып жатқан аудандардың бірі Алакөл. Мәселен, бұрынғы аудан орталығы Қабанбай ауылында әлеуметтік нысандар жаңғырып, көшелер жаңартылып жатыр. Туған жердің қайта түлеп жатқанына елді мекен тұрғындары дән риза. 50 жылда ел жаңа деген Қабанбай ауылдық ауруханасы 50 жылдан соң жаңғырып жатыр. 1970 жылы салынған, қабырғасына қалақ тиіп көрмепті. Бұл бастан аяқ жаңартылуда. Ауыл ел бесігі бағдарламасы сеп 710 миллион теңге бөлініпті. Мердігер мегасервис серіктестігі пандемияға қарамастан жұмыстарын іркіліссіз жүргізіп жатыр. Ғимараттың ішінде түгелдей қырылып, қайтадан сыланып, есік терезесі 100% қайтадан ауыстырылды. Едендері қайтадан төселіп, шатыры ауыстырылды нысанның, сейсмоусиление жұмыстары жүргізілді, абаттандыру жұмыстары жүріп атыр. Аурухана ауылдық Қабанбайдан аудан мәртебесі алынғалы осылай аталады. Медициналық санаты төмендегенімен маңызы кемеген жоқ. 10 ауылдық округке қызмет көрсетеді. 18 мың адам. 17 дәрігер, 90 орта буын, маман, 30 техника бар. Мамандар тапшылығы бар. Облыс басшылығы қарасып жатыр. Жас дәрігерлерге 6-7 үй сатып әперуге 42 миллион теңге бөліпті. Бас дәрігер жан жақтан іздестіріп шақыртып жатыр. Жан жақтан мамандарды іздеп жатырмыз. Осы бізге жеткіліксіз. Оташа дәрігер керек, хирург, соң гинеколог керек, реаниматолог бізде біле оған тағы да қосымша керек. Соған узкий специалистар, окулист, лор, олар біздің орталық ауруханадан ұшаралдан келіп жүр. Аптасына екі уақыт, кейде бір уақыт келеді. Осы услугалар қызметтерін көрсетіп жатыр. Ауруханада 90 адам жұмыс істейді. Қимылдары қауырт, мердігерлер 90-ға жеткізбей қолданысқа бермекші. Ауылдық мәдениет үйі де жаңарды. 500 орындық ірі нысан 154 миллион теңгедей жұмсалыпты. Шатыры жаңаланып, қасбеті жөнделіп, көз тартарлық келбетке ие болыпты. Бұған қоса Қабанбайда 7 көшеден 9 шақырым жол жаңаланыпты. Тұрғындар көңілі өсіңкіреп қалған. Атамыз қазақ ауылына қарап азаматын таны деген. Ауылымыз түлеп, жадырап келе жатыр, жайнап келе жатыр. Бірнеше көші жөндеуден өттізілді, әлеуметтік нысандар күрделі жөндеудерден өтіп жатыр, өркендеп келе жатыр. Оны біз аудан басқарып отырған азаматтардың ұтымды істерінің арқасы деп білеміз. Ауыл ел бесігі, ауыл аймақ үшін жанашыр бағдарлама. Қабанбай ауылына аясында 1 миллиард 177 миллион теңге бөлініпті. Жауаптылар шашауы шықпауын қадағалауда, әр тиынына тиімді іс атқарып қалмақ. Гүлжанат Мақұлжанова, Абзал Нүсіпов, Жетісу телеарнасы. Мемлекеттік бағдарламаның шапағатын көріп, марқайып қалғандардың арасында мұқырлықтар да бар. Шаңы шыққан ауыл көшелеріне асфальт төселіп жатыр. Мұнда 3200 тұрғын тұрады. Елді мекеннің 7 бірдей көшесі жаңаша көрініс тауып, қайта қалпына келтірілуде. Бұл жұмыспен қамту жол картасының нәтижесі. Аясында ауыл тұрғындары да еңбекке тартылған. Бұл Мұқыр ауылындағы атақты ақын Сәкен Сейфуллиннің атына берілген көше. 40 жылға таяу жөнделмепті. Тұрғындар күн райы бұзылып, жауын шашынды күндері тіпті аяқ алып жүру мүмкін емес. Жазда шаң жұтып жүрміз дейді.
Мен Мұқыр ауылына келін болып түскеніне 35 жыл болды. Осы уақыт аралығында ешқандай ремонт көрілген жоқ көшеміз. Лай батпағы шығып жауын шашында балашағамыздың аяғы бұлғанып, мектепке барып келу қиын болушы еді немерелеріміздің. Қазір жақсы міне, өкіметке рахмет, көшемізге асфальт төселіп жатыр. Жолға жауаптылар Сәкен Сейфуллин көшесінен бөлек тағы 6 көшені ретке келтіріп, тас төсейміз дейді. Бұған қазынадан 106 миллион теңге бөлінген. Күрделі жөндеу жұмыстары 90 айына дейін аяқталмақ. Жұмыспен қамту жол картасы аясында Көксу ауданы бойынша 15 жоба жүзеге асырылды. Қазіргі уақытта оның 12 жобасы аяқталды. Сонымен қатар осы 42 айында қосымша қаражат беріліп, Бұқыры мен Мұсабек ауылдарында қосымша 12 көше 12 көшеге орташа жөндеу жұмыстар жүргізілуде. Барлық жобалар бойынша 40 километр шақырым орташа және ағымды жөндеуден жүргізілді. Жұмыспен қамту орталығы арқылы барлық 60 адам жұмысқа орналастырылды. Жалпы Көксу ауданында мемлекеттік бағдарлама аясында 33 жоба қолдау тапқан. Оған 1 миллиард 42 миллион теңге қаржы бөлінген. Бүгінде 15 аяқталып, ел игілігіне өтті. Өзгелерінде жұмыс қызу. Мердігерлер мерзімнен бұрын аяқталған дала. Елдана Серікбайқызы, Ғабит Қабдырахманов, Жетісу телеарнасы, Көксу ауданынан. Жұмыспен қамту жол картасы аясында орта және күрделі жөнде жұмыстарын жүргізуде текелі де тіс қалмады. Қаладағы 13 көше жасалып жатыр. Ұзындығы 6 шақырымнан асатын таш жолға асфальт төселіп, қолданысқа берілген. Мынау Текелі қаласының Достық шағын ауданы, көше жолдары тозып, топырағы шығып жататын. Жарты ғасырға жуық жөнделмепті. Биыл жұмыспен қамту жол картасы аясында 6 көшесі толық жөнделді. Жауапты мердігер Нұршапағат құрылыс компаниясы серіктестік Көктемде жөндеу жұмыстарын бастаған. Жұмыстарын тиянақты атқарыпты. Көше тұрғындарының есік алдына дейін асфальт төсеп, арық жүйесін де жаңартқан. Жалпы мемлекеттік жоба бойынша моноғаланың 15 шақырым ішкі жолын жөндеу жоспарланған. Ол үшін 1 миллиард теңгеден аса қаражат бөлінген. 32 адам бағдарлама аясында жұмыспен қамтылыпты. Келер жылға да жоспарлар аз емес. Келесі жылға жоспарларымыз 34 көшесіне орташа жөндеу жұмыстарын жоспарлап отырмыз. И 6 көшеге бұдан басқа тағы да бір жобамыз бар, күрделі жөндеу бойынша. Ол жерде 6 көше қарастырылған күрделі жөндеуге. Барлығы енді Құдай қаласа 40-тан астам көшеге жөндеу жұмыстарын жүргіземіз деп жоспарлап отырмыз енді. Сонымен қатар Көксу ауданында бас аяғы 47 көше ағымды және күрделі жөндеуден өтті. Одан бөлек тағы 10-нан аса көше орташа жөндеуді қажет етеді. Таяуда ол да өз шешімін табады. Қазір жөндеу жұмыстары қауырт. Жауаптылардың айтуынша, ауданда 60-тан аса жергілікті тұрғын жұмыспен қамтылған. Ауданның ішкі жолдарын жөндеуге жұмыспен қамту жол картасы бағдарламасы аясында 1 миллиард 42 миллион теңге бөлінді. Бұның ішінде 58 көшеге орташа жөндеу жұмыстары жүргізілді. Қазіргі уақытта 11 көшеге орташа жөндеу жұмыстары жүргізіліп жатыр. Осы қараша айының аяғына дейін бітуі жоспарланған. Ауыл жастары үшін тағы бір қуанышты жаңалық. Енді жамбылдықтардың заманауи футбол алаңы бар. Мұнда мектеп оқушыларынан бөлек ауыл жастары да футбол ойнап жаттыға алады. Стадионның артықша түнгі жарықтандыру шамдары орнатылған. Түнгі кезде де балалар ойнауына мүмкіншілігі бар. Жастардың атынан облыс басшылығына осындай ауыл жерлерге көркейтуге ақша бөліп отырғандарына үлкен алғысымызды айтамыз. Айта кетейік, өңірлердің қайта жаңаруына жұмыспен қамту жол картасы мен 105 миллиард теңге бөлінген. Қарастырылған соммаға 1051 нысан жөндеуден өтеді. Рахат Рахымжанов, Абылай Құттықбай, Жетісу арнасы. Айта кетейік, мемлекеттік бағдарлама аясында облыс бойынша қазірге дейін 15984 адам жұмыспен қамтылған. Ауқымды жобаның басқа бағыттары мен нәтижелер жайлы алдағы хабарда бөлсеміз. Бүгінгі осы, аман сау болыңыздар.